Макс, менің постарыма лайк басшы, өтінем. Сенен басқа ешкім лайк қоймайды. Ал жақсы. Ризасың ба? Жоқ, болды. Болдысы қалай? Мұнда сенде 30 лайк тұр. Оларға өзің лайк қой. Өтінемін. Менің танымал блогер болғым келеді. Бәріне менің суреттерім мен видеоларым ұнағанын қалаймын. Алдымен бір сағатта бірнеше рет пост салғаныңды доғар. Сен жаңалықтар агенттігі емессің. Посттардың астындағы сипаттамасы қайда? Мен ғана лайк қойып жүргеніме таңғалмай ақ қойсаң да болады. Кел, одан да қалай сапалы контент жасауға болатынын айтып берейін. Контент бұл сайттарда немесе ұялы телефоныңның қосымшаларында тұрған ақпараттар. Міне, ақпарат беретінің бәрі контент деген ұғымға кіреді. Бұл мәтін, видео, аудио, фото немесе басқа да қандай да бір суреттер болуы мүмкін. Қазір ақпараттар ғасыры, адамдарды айрықша заттармен таңғалдыру қиын, бірақ бұл жоқтан бар жасау керек деген сөз емес. Өз постыңда қандай да бір оқиғаны айтуыңызға болады. Мәтін ғана емес, видео мен фотолар арқылы да қызықты, ерекше оқиға айтуға болады. Мұнда ең бастысы бәріне ұнауға тырыспау керек. Бір тақырыпты, дұрыс өзіңе ұнайтын тақырыпты блог немесе парақша жүргізу жеткілікті. Тұрақты түрде бірақ күніне 3 реттен көп емес пост шығарып отыру керек. Видео, фото, мәтін жазасың ба, маңызды емес. Ең бастысы өз блогыңның тақырыбы туралы көбірек білуге, білім алып өсуге тырысу керек. Сізге жазылған оқырмандарға өздері бұрын білмеген нәрсе туралы ақпарат алу әлде қайда қызықтырақ. Егер видеоблогер болғың келсе, онда өзіңнің алғашқы түсірген видеоға сыни көзбен қарамау керек. Бастысы өзіңмен өзің бол. Көрушілер жалған эмоцияны бірден байқайды. Тіпті ең танымал видеоблогерлердің өзі басында өз телефондарымен түсірген. Сендердің кейбіреулерің танымал блогер болып шығатынына таң қалмаймын да. Ең бастысы бастау және қателесуден қорықпау керек. Өз постыңда қандай да бір оқиғаны айт. Мәтінді, видео, фотосуретті және тағы басқаларын пайдалан. Өзіңе қызықты болатын тақырыпты таңда. Сол бойынша блогыңды немесе парақшаңды жүргіз. Бәріне ұнауға тырыспа. Постты тұрақты түрде салу керек, бірақ күніне 3 посттан көп болмасын. Білім алып өсуге және өз блогыңның тақырыбы бойынша көбірек білуге ұмтыл. Ең бастысы өзіңмен өзің бол. Өзіңнің алғашқы түсірген видеоға сыни көзбен қарама.